Мексикада білім беру реформасына қарсылық білдірген ұстаздардың ереуілі толастар емес. Наразылық шаралары әсіресе елдің оңтүстігінде үдей түсті. Оахака штатында мұғалімдер кәсіподағының төрағасы қамауға алынды. Ал Чиапас штатында қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін 4000-дай тәртіп сақшысы аттанды. Бұған дейін Мексиканың білім беру министрі, егер ереуілдетіп жүрген 4000-нан аса мұғалім жұмысқа шықпаса, мектептен қуылады деп уәде берген. Елдің үдере бас көтеруіне кәсіби аттестациялаудан өтуге міндеттейтін жаңа ереже түрткі болып отыр. Жергілікті билік бұл өзгеріс білім сапасын арттырады деп санайды. Алайда мұғалімдер қаржы тапшылығы кесірінен жаңа талапқа сай болу мүмкін емес деп отыр.